Бұланды ауданындағы Даниловский және К серіктестігі 12 000 гектар жерге дәнді дақылдар себеді. Оның 9 000 гектары бидай, қалғаны майлы дақылдар. Агротехникалық шараларды жүйелі жүргізумен қатар ерте пісетін құрғақшылыққа төзімді бидай сұрыптары егу дәрежесіне жеткізіліп, қырманда күнге қыздырылып, егістік алқапқа жөнелтіледі. Жоғарғы сапалы сорттар, айна деген сорт бар. Оны Қостанайдан әкелдік, Қарабалық опытный станциясынан, и Солтүстік Қазақстан опытный станциясынан 70 тонна элита тұқымдарын әкелдік, қымбат бағамен, сапалы тұқым. Оны биыл мына парға себеміз. Одан кейін шортанды 95, одан кейін 36 сорт себеміз. Егін себу басталып кетті, 2 күн болды, қарқыны жақсы, жанар май, тұқым, басқана гербицидтер бәрі дайын, жердің ылғалы мол. Осы темппен арғартай жүре берсек, со бірінші июньге дейін егінімізді бітіруге дайынбыз. Алқап басында серіктестіктің барлық мамандары жүр. Олар өздерінің салаларын қадағалап, диқандарға ақыл кеңес береді. Ылғал толығымен жабылды. Жер кеуіп қалмай тұрып, дәнді дақылдарды сеуіп жатырмыз. Басында тереңдігі 5-6 сантиметр болса, науқан соңына қарай тереңдей түседі. Бұл агротехникалық әдіс. Қуатты шетелдік техникаларды тізгіндеген механизаторлар еңбек өнімділігін арттыра түскен. Айбат Абаевичтің қарамағында істегелі көп болды міне. Жұмысымыз оңды, жалақымызды ай сайын төлеп тұрады. Биыл жаңа техника бердім маған міне. Көптемге экске кірісіп кеттік міне. Уақытымен аяқтаймыз уақытымен. Серіктестік диқандары 9 агрегатпен егістік алқаптың офисін құрып еңбек етуде. Негізгі мақсат көктемнің әр күнін, әр сағатын, әр минутын тиімді пайдалану. Сондықтан диқан механизаторлар уақытпен санасу дегенді білмейді. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Жұбаев, Көкше ақпарат.